Павлодардағы әуе қалашық шағын аумағында нұрлы жер бағдарламасы аясында бой көтерген 9 үй қолданысқа дайын. Олар 2 қабатты 18 пәтерлі. Аталмыш коттеджлерді кімдер сатып ала алады? Және басты талаптар қандай? Тілшіміз толық тұрсын. Әуе қалашық шағын ауданында салынып жатқан 55 тұрғын үйдің 9-ы қолданысқа енгізілді. Үйлерге кәріз жүйесі, су құбыры тартылған. Бір үйдің аумағы 160 шаршы метрді құрайды. Бірінші қабатта ас бөлме, хол, санузел, қонақ бөлме мен пеш жағатын бөлме болса, екінші қабатта жатын және жуынатын бөлме орналасқан. Ал жоба бойынша коттеджерді қатты отынмен жылыту қарастырылған. Түгел үйдерді тапсырғансың, мына чиптарды, 4 чиптарды бітіргенсің. Мында әрине жол салынады. Су бар, канализациясы бар, шамы бар. Енді осы биыл ма, ендік жыл ма, мында жылы тарты. Одан бөлек алдағы уақытта аумақтар абаттандырылып жолдар салынады. Яғни тұрғындардың алаңсыз тұруы үшін барлық жағдай жасалады. Негізі бұл үйлер нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтеріп, жеке тұрғын үй құрылысын дамыту бағыты бойынша жүзеге асырылуда. Оған 20%-дық алғашқы жарнамен кез келген жер учаскесіне кезекте тұрған азамат ие бола алады. Барлық үйдің құны 19 200 000 теңге, алғашқы жарнасы 20%, ол 3 840 000 теңге. 5%-мен несие беріледі 19 жылға дейін. Біздің система арқылы несие алуға болады. Алғашқы 8 жыл пайыз 5%, ары қарай 11 жыл 3,8%-ға дейін төмендетеді несие пайызы. Қазіргі таңда аталмыш үйлерді сатып алуға өтінім түсуде. Азаматтардың төлем қабілеттілігі анықталып жатыр. Барлық рәсімдерден кейін ғана әуе қалашықтағы 2 қабатты коттедждердің иелері белгілі болады. Тиімді, қолжетімді талаптармен кез келген азаматтың бұл баспаналарға қоныстануға мүмкіндігі бар. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.